Білесіздер ма? Ақштың кей штаттарында заң бойынша жынысын ауыстырған және жынысын ауыстырмаған спортшылар бір группада сайысқа түсуге болады. Ал ол әділет па, әділетсіздік па? Сол туралы мен бір док фильм жасағам. Бірақ ол фильмнің өзін жасауда оңай болған жоқ. Сол фильмді қалай жасадым, оның артында қандай қызықты оқиғалар болды, оны осы видеодан білесіздер. Баршаңызға сәлем, менің есім Мерзат. Мен YouTube каналыма қош келдіңіздер. Мен қазір Америка штатында оқып жатырмын. Менің қазір оқып жатқан мамандығым деректі фильм жасау. Ал бұған дейін мен Қазақстан телеарнасында 7 жыл режиссер болып істегем. Ал мен осы каналымда осы режиссер болып жұмыс істеп жүрген осы проекттердің жасау процестегі өзімнің көрген, түйген, қызықты болсын, мәнді болсын, халқылағым келетін істерді, көзқарасымды осында бөліскім келеді. Бүгін мен бір мынандай көрген жағдайды сіздермен талқылағым келеді. Біздің екінші семестрде қоғамдық мәселе жайлы бір қысқа докфильм жасау керек. Сондай тапсырма берілді. Бір семестр жасап болу керек 7 минут көлемінде. Жаңалықтар, нақтар. Бір қызықты жағдай сол кезде Пенсильвания штатында туыла салысымен еркек, бірақ ол өзін әйел деп таниды. Трансгендер. Ол қазір колледжде оқиды. Ол бұрын еркек болып жүзуде оның рейтинг өте төмен. Ал енді ол медициналық дәрілер бар ғой, соны қолданып, гормоналды дәрілерді қолданған соң ол өзін әйел деп таниды. Ол әйелдердің группасына ауысады. Оның жарыстағы рейтингі бірден бірінші орынға түседі. I didn't have a whole lot of expectations for this meet. I was just happy to be here trying to race and compete as best as I could. Көп әйелдер, спортшылар, ол әділетсіздік деп, олар хат жазады. Бірақ олар өздерінің аттарын білдірткісі келмейді, қорқады. Оны сосын айтамын сіздерге. Сосын осы бір медиада талқылаған адамдар талқылап жатыр. Әр түрлі көзқарасы. Біреулер ол болады, ол шынымен жаңағы дәрі қолданған соң ол шынымен әйел болды, оның гормоны жаңағы әйелдікімен тең дегендей. Мен осы тақырыпты алайын. Бастаптағы менің ойым трансгендерлерді қолдайтын со жақтан бір дауыстайын дедім. Со жақтан бір спикер болса, спортсмен өзін жаңағы жынысын ауысқан. Сосын ол жаққа қарсы ол дұрыс емес деген бір көзқарас. Олар бірге сайысқа түсуге болмайды деген бір көзқарастан спикер табайын дедім. Сосын тағы осы медицина саласынан, ғылыми жағынан бір мықты профессор болса деп. Сосын мен бастап адамдарды іздеймін. Мен бірінші алдымен осы жынысын ауысқан спортсменге жазам. Оның несін электронный поштасын тауып алдым. Инстаграм парақшасын тауып алдым. Жазам. Жауап бермейді. Сосын мен ғылыми саладағы мықты профессорлар, мысалы Стэнфорд университеті, Гарвард, USC, соларға мен звондайым. Жақсы, қандай тақырыпта дейді? Сосын мен осындай тақырыпқа док фильм жасап жатырмын деп. Біреуі, жоқ кешіріңіз, біз ол жайлы айта алмаймыз дейді. Біреуі, сосын көрейік, сосын жауабын айтам дейді. Жоқ болып кетеді. Сосын кейін мен осы Инстаграмда Нэнси деген бір кісіні табам. Ол кісі кезінде Американың атынан олимпиада спортсмен болып шыққан жүзуде. Лос-Анджелесте өткен бір олимпиада 3 алтын медаль алған. Ол кісі қазір негізі адвокат болып жұмыс істейді, өзінің үйімі бар. Ол үйім негізі сол әйел спортшылардың құқығын қорғайтын сондай үйім екен. Ол кісі трансгендер өздерінің бөлек саясатын группасы болсын деген сондай көзқараспен тұрды. Әйел спортсмендермен бірге сайысқа түсуге қарсы. Ол кісі оны әділетсіз деп есептейді. Сосын ол кісіге жазам, ол кісіден хабар келсе екен деп. Себебі мен қаншама спикер таптым, жауап келмеді, болмаса отказ берді. Күтем. Жазды ғой маған. Жақсы, осы фильмді бірге жасайық дейді. Сосын мен ол кісіге айтам, сіз енді өзіңіз әйел ретінде, өзіңіз адвокат ретінде осы жағынан көзқарасыңызды білдірсеңіз, маған бір спикер тауып берсеңіз, медицина саласынан сондай бір профессор болса деп. Сосын ол кісі өздерінің сайтында көп олар қолданған мақалалар бар ғой, дәлелденген трансгендер
ол қаншама дәрі пайдалансаң да жынысын ауыспаған адамдармен келіп сайысқа түскенде әділетсіз болатын сондай дәлелдеген көп адамдар жаңа эксперимент жасап сондай мақалалар бар да соның ішінде бірнеше кісілердің электронды поштасын маған жіберді мына кісілерге хабарласып көр деді өзім сосын мен хабарлассам бір әйел бір профессор маған жазады Ерзат сенің осы талқылайын деген мәселен ол өте маңызды және талқылауға тиісті мәселе бірақ та кешір мен сіздің док фильмға шығып сөйлей алмаймын деді сосын мен сұраймын айтыңызшы не себептен деймін ол айтады мен қорқамын дейді біреулер артымнан түсіп менің өзіме және өзінің жұмысына әсер ете ма деп мен барып түсінемін неге соншама адамдар маған отказ беріп өздері сондай жаңағы мақалалары бар болса да бірақ док фильмға шығып сөйлегеннен қорқатын себебі олар бір нәрседен қорқып тұр яғни біз америкада оны cancel culture дейміз cancel culture-ды қазақша былай төтеше аударғанда ол болдырмау культурасы дейді болдырмау яғни оны былай түсіндірсек болады яғни қоғамда бір белсенді біреулер мысалы бір көзқарас білдіртті сосын оған қарсы шыққан адамдар олар әртүрлі әдістермен келіп ол адамға өзінің жеке өміріне болсын или оның нан тауып жеп жатқан жұмысына болсын ықпал әкеліп оны болдырмау жаңағы даусын жабу үшін осы адамды даусын өшіру үшін қолданған іс-шара мысалы жаңағы профессор оның қорыққаны ол менің док фильмде былай шығып өзін көрсетіп сөйледі деген бірақ та қазір америкада мынандай бір не бар осындай жаңағы трансгендер болсын қоғамдағы аз тұратын жаңағы саны аз тұратын адамдарға қолдау керек деген бір идеология бар да егер де сенің сөз айтқан сөзің тілің егер де осындай идеологиямен бір қарсы болса онда көп адамдар сенің соңынан түсіп сені осы жұмысты жасатпайтын қылып салады мысалы олар бәлкім сол кісінің университетіне хат жазып байкот жариялап сол кісіні жұмыстан шығаратын сондай қадамға баруы мүмкін мен барып өзімнің профессорыммен сөйлестім өзімнің жаңағы университетімдегі айттым осындай осындай жағдай менде қазір бір спикер бар ол кісі мынандай бір ой тастады да онда былай істе деді сен осы фильмді жасап жатқан процесті де көрсет деді мысалы сен ана кісіден Ерзат мен қорқамын мен интервью бере алмаймын деген сол хаттар бар ғой соны көрсет деді соны фильмде көрсет бірақ оның атын көрсетпейсің жауап салуың керексің сонда сенің фильмің былай қарасаң оның сен талқылап жатқан мәселе жаңағы трансгендер мен әйел спортшылардың арасындағы жарыс әділет па әділетсіз ба бірақ та сенің арт жағында жатқан үлкен табыр мәселе жатыр мағынасы одан да терең болады дейді деп маған сосын идея келді да дұрыс айтасыз деп менің жаңағы фильмді байқасаңыз ішінде мен өзімді көрсетпесем де бірақ менің сол фильмнің қалай жасап жатқан сондай процесті сезесіз сондай бір қысқа мағыналы бір фильм болып шықты құдайға шүкір көп мұғалімдер жақсы баға берді осы әсіресе мен жергілікті америкалық тұрғындарға да көрсеттім ал енді осы фильм қазір YouTube парақшама салдым жаймен деп соның қазақша субтитрін бастап аударып жатырмын бұйырса алдағы уақыт дегенде біраз уақыттан кейін шығар енді қазақша субтитр бар соны қайтадан салам жүктеймін сол кезде тамашалауларыңызға болады әрине егер ағылшынша түсінетін кісілер қазір ағылшынша версиясын көрсеңіздер болады оның сілтемесін мында мен салып қойдым осы мәселеге сізде қандай көзқарасыңыз бар сіз қалай қарайсыз әділет па әлде әділетсіздік па трансгендер мен жынысын ауыспаған адамдар бір сайыста бірге түсіп
жаңағы спорт сайысында түсу. Сіз қалай қарайсыз? Төмендегі комментарийге жазып білдірсеңіз. Және де видеом сізге ұнаса, бөлісіңіз. Енді өзіңіз білесіз ғой. Жақсы, амандықпен жүздескенше.